Unreal Engine бұл әлемдік деңгейдегі интерактивті үшт ойындарын жасауға арналған әзірлеушілердің құралдар жинағы. Оны Тим Суини 1995 жылы Epic Games ойынында жасаған. Ол C++, Plays тілінде жазылған, және бастапқыда бірінші адам ату ойындарына арналған. Бүгінде ол Fortnite сияқты AAA ойындарын жасау үшін, The Mandalorian сияқты визуалды эффектілер мен телешоулар, VR тренажерлары және медицина үшін пайдаланылады, және авиация, сонымен қатар сіз сияқты әзірлеушілердің тәуелсіз ойындары, қозғалтқыш негізінен үш өлшемді көрсету, физика, анимация, сәулелік бақылау және Т.Б. сияқты өте күрделі талаптарды орындау үшін стандартты архитектураны қамтамасыз етеді. Бұл сиқырдың барлығына визуалды редактор арқылы қол жеткізуге болады. Мұнда деңгейлерді оңай жасауға және оларды актерлер деп аталатын үш нысандармен толтыруға болады. Содан кейін ойынды интерактивті ету үшін ол C++ құрылысында өз кодыңызды жасамай, ақ ойын логикасын бағдарламалауға болатын визуалды сценарий тілі сызбасын ұсынады. Сіздің туындыңыз аяқталғаннан кейін Unreal оны жұмыс үстелі компьютерлеріне, мобильді құрылғыларға және кез келген дерлік ойын консоліне немесе виртуалды шындық платформасына жинай алады. Дәл қазір келесі миллиард долларлық ойын франшизасын жасау үшін Epic Games Launcher жүктеп алыңыз, Unreal Engine орнатыңыз және жаңа жоба жасаңыз. Бірінші, барлық ойын ресурстары сақталатын мазмұн қорабына түсіңіз. Осы жерден біз жаңа деңгей жасау үшін тінтурдің оң жақ түймешігімен оқуға болады. Содан кейін жоғарғы шарлау жолағында біз оған бірінші актерімізді ойыншы соқтығысуы мүмкін фигура ретінде қосамыз. Ол қазір көрінбейді, бірақ оның геометриясын көру үшін көру режимін сым жақтауына өзгертуге болады. Және бұл сіздің ойын нысандарыңыздың иерархиясы болып табылатын схемаға қалай қосылғанына назар аударыңыз. Егер текшені таңдасақ, енді оның қасиеттерін өзгерте аламыз. Оның физикалық пішіні тормен анықталады. Оны басу арқылы бөлек өзгертуге болады. Дегенмен, оны керемет етіп көрсету үшін торға басқа материалды қолдану керек. Біз нөлден бастап жаңа материал жасай аламыз, немесе кірістірілген бастапқы мазмұннан бірдеңені пайдалана аламыз. Бұл керемет көрінеді, бірақ қазір бізге біраз жарықтандыру қажет. Біз жарық актерін қоса аламыз, немесе одан да жақсысы деңгейге жарық пен атмосфераны жылдам қосу үшін қоршаған ортаны жарықтандыру араластырғышын пайдалана аламыз. Енді бізге біраз жер жасау керек. Ландшафт режиміне өтіп, мүк немесе қиыршық тас сияқты материалды таңдап, оны жасайық. Енді бізде жүруге болатын тегіс бет бар және оны қылқалам құралының көмегімен таулар мен аңғарлардың пішініне келтіре аламыз. Енді таңдау режиміне оралып, текшені таңдап, физикаға еліктеу үшін құсбелгіні қойыңыз. Ойнату түймесін басқан кезде текшенің еңіспен төмен қарай домалап бара жатқанын көресіз. Бірақ ойнау үшін басқарылатын ойыншы қажет. Сондықтан сахнаға актер кейіпкерін қосайық. Енді сызбалар арқылы нақты бағдарламалауға кірісетін кез келді. Ойыныңыздың ережелері мен ұпай жинау жүйесін анықтау үшін ойын режимінің схемасын жасаңыз. Содан кейін кейіпкерге арналған басқа схеманы жасаңыз. Содан кейін контроллер схемасы арқылы кейіпкердің миын жабдықтаңыз. Егер біз бұл сызбаны ашсақ, онда ойын логикасын оқиғалар кестесінде кодтауды бастай аламыз. Begin Play бір деңгей жүктелгенде іске қосылады, ал тек әр кадрда іске қосылады. Енді осы оқиғаларға жауап ретінде іске қосуға болатын көптеген кірістірілген мүмкіндіктер бар. Мысалы, Print String. Біз бұл функцияны тек оқиғасына қосу арқылы әрбір кадрда орындай аламыз. Енді біз ойынды іске қосқан кезде ол Hello World деп теруді тоқтатпайды. Blueprints көмегімен интерактивті ойын элементтерін жасау үшін оқиғаларды, түйіндерді, функцияларды және айнымаларды біріктіресіз. Бұл Unreal Engine жүйесінде 100 секундта орындалды. Ұнату түймесін басып, түсініктемелерде Unreal туралы толық нұсқаулықты көргіңіз келсе, маған хабарлаңыз. Қарағаныңызға рахмет.